Ал Абайдың қара сөздері тұңғыш рет үш тілде жарық көрді. Кітаптың тұсаукесері орталық балалар мен жасөспірімдер кітапханасында өтті. Еңбекті орыс тіліне ақын аудармашы Ербол Жұмағұл аударды. Ал ағылшын тіліндегі аударманың авторы Саймон Гейган. Басылым 200 данамен жарыққа шығып, елордадағы мемлекеттік 18 кітапханаға таратылды. Алдағы уақытта жаппай сатылымға шығару жоспарда бар. Әр сөзін 3-4 сағат аударып, кейбір нәрселерді қырғыз тілінен тауып алып, кейбір нәрселерді татар тілінен тауып алып, басқа түркі тілдерден, бауырлас тілдерден тауып алып, қазақ тілінен жойылып кеткен, бірақ соларда қалған сөздер бар. Араб сөздер, парсы сөздер, діни сөздер, немесе көне түркі сөздер. Соның бәрін дұрыстап аудардым негізі.